Естімеген елде көп. Нью-Йорк тұрғыны Эланора Байдуға қашып ұстатпай қойған кеуімен Facebook арқылы жарасуға рұқсат берілді. Мұндай шешімді Манхэттен жоғарғы сотының судьясы шығарған. Ол үш түгелі жоғалып, нақты тұрғылықты мекенжайы белгісіз болып кеткен бұрынғы отағасына некені бұзу құжаттарын әлеуметтік желідегі парақшасына жіберуді заңды деп тапқан. Тағы бір қызығы, аталған жұп 2009 жылы азаматтық некеге тұрған, бірақ содан бері бірде бір рет бірге тұрмапты. Олар біраз уақыт телефон мен Facebook арқылы тілдесіп жүріп, ақыры жігіт бір жола хабарсыз кеткен. Оны іздеп табуға тіпті жекеменшік детектив те көмектесе алмапты.